Assalamu alaikum көрермен, эфирде жаңалықтар, студияда мен Қайрат Сәбітбекұлы және әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Қазір көретіндеріңіз. Кәсіпкерлер мемлекеттік аппараттың тең құқылы серіктесіне айналуы тиіс. Ол үшін екі тарапта бірлесе қызмет етуі қажет. Президент осындай пәрмен берді. Жауапты министр елдегі байланыс сапасында әлі де кемшілік бар екенін мойындады. Ал елді мекендер 100% интернетпен қашан қамтамасыз етіледі? Алматы тазалық мекемесінде көше тазалайтын электр мобильдері пайда болды. Техниканың тиімділігі қандай? Кәсіпорын қысқа дайын ба? Мемлекеттік аппарат әр бизнесменге заң бұзушы ретінде қарамауы тиіс. Осы күні кәсіпкерлердің соттарға, құқық қорғау және салық органдарына жергілікті билікке қатысты шағымдары азаймай тұр. Президент Қасым Жомарт Тоқаев оларға мемлекет қол ұшын созып көмектесу керектігін баса айтты. Сөзінше, кәсіпкерлер шағымданушы немесе қолдауға мұқтаж рөлінде көрінбей, мемлекеттік аппараттың тең құқылы серіктесіне айналуы қажет. Сонымен қатар, таяқтың екінші ұшы бар демекші, бизнес өкілдері де заң аясында жұмыс істесе, таразы басы теңесетін еді дейді президент. Жеке капиталды қорғау деңгейінің осалдығы, мемлекеттің экономикаға шамадан тыс араласуы, бағаның нарыққа қайшы жолмен белгіленуі және шамадан тыс реттеу тетіктері. Бизнесті толғандыратын мәселелер мұнымен бітпейді. Кәсіпкерлердің соттарға жергілікті билікке қатысты шағымдары тыйылмай тұр. Бұл ретте бизнес тарапынан да салықтан жалтару, капиталды жылыстату, мемлекеттік қолдауға ие болған кезде алаяқтық жасау фактілері жиі ұшырасады. Еңбек ұжымдарының құқығын таптау жағдайлары да кең таралған. Осының салдарынан екі тарап әрдайым бір-біріне сезіктене қарап, кінә артуға дайын тұрады. Қазақстандағы интернет Токиоға қарағанда жақсырақ деп күлкіге қалған цифрлық даму министрі Бағдат Мусин пікірін теріске шығарды. Желінің жылдамдығы жапондықтардың өзін басып озды деген мәлімдемесін ведомство басшысы рейтингке қарап айтқанмын деп ақталды. Цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі елдегі байланыс сапасында әлі кемшілік бар екенін де мойындады. Жалпы алғанда елді мекендерді 100% интернетпен қамту 2027 жылға дейін қолға алынған. Ұлттық жобаны президент те мақұлдапты. Енді үкімет қаулыға қол қойғаннан кейін ауылдарда жұмыс басталмақ. Біз ресми рейтингтерге сүйенеміз. Иә, бізде интернеттің сапасына қатысты мәселе бар екенін мойындаймын. Қазақстан азаматы ретінде мен де сіз сияқты интернетті пайдаланам. Менде жеке интернет жоқ. Қазақстандықтарда болатын байланыс сапасына қатысты проблемалар менде де болады. Сондықтан біз операторларға нақты міндеттер қоямыз. Ал мен ай сайын базалық станцияларды орнату мәселесін қадағалап отырамын. Қазақстанда экспорттық кредиттік агенттік құрылады. Заң жобасын мәжіліс бірінші оқылымда мақұлдады. Бастама аясында экспорттық операцияларды сақтандыру, кепілдендіру және қаржыландыру қызметтері жүзеге асады. Құрылым жоспары сәтті іске асса, 2025 жылға қарай елдегі шикізаттық емес тауарлар экспортының көлемі 41 миллиард ақш долларына дейін өседі деп жоспарланған. Жобаны әзірлеу кезінде Ресей, Мажарстан, Аустралия және Үндістан тәжірибесі ескерілмек. Заң жобасы қызметтік мәселелер жөніндегі ведомство аралық комиссия жобасын тұжырымдамасын мақұлдады. Ресей, Венгрия, Индия, Австралия және Үндістан экспорттық кредиттік агенттік қызметін халықаралық тәжірибесіне талдау жүргізілді. Ол ЭКА экспорттық операциялар сақтандыру, қайта сақтандыру, кепілдендіру және қаржыландыру жүзеге асыратын көрсетті. ЭКА құру басында аналықтық үлгі нақты функцияларды, мысалы, сақтандыру, қайта сақтандыру, кепілдік беру, уағдаластық салымдар, субсидиялау, яғни өзге компаниялардың функциялары мен қайталанбайтын функцияларды қарастыру ұсынылады. Алматыда көше тазалайтын электромобильдер пайда болды. Техникалар жергілікті бюджет есебінен алынған. Осылайша қала билігі күні-түні тоқтаусыз жүретін көліктен шығатын улы газдар мөлшерін азайтуды. Тоқпен жүретін транспорт төрт мезгілде де жұмыс істей береді. Жазда қоқыс шаң тозаңнан арылса, қыс мезгілінде қар тазалауға жұмылдырылады. Қыстың қамын жаз ойла демекші, Алматы тазалық мекемесінің дайындығы қалай? Сюжеттен білейік. Мегаполис билігі қыс мезгіліндегі санитарлық тазалау жұмыстарына дайындықты бастап кетті. Ол осы айдың соңына дейін аяқталады. Қыста қала жолдарының 25 миллион шаршы метр аумағын 10 мердігер ұйым жинаса, оның 70% Алматы тазалық кәсіпорнына тиесілі.
қазіргі таңда 30-35%-ға дайын. 52 дана единиц техника уже қысқы мезгілге дайын. Бірақ қазір ауа райына байланысты, мынау қазан айынан бастап біз ақырындап мынау су шашатын жолдағы поливомойшты машина дейміз ғой, соларды ақырындап ауыстырамыз. Қысқа алдарына лопата дейміз ғой, алдыңғы қар күреу, астына пескаш, бүкіл құм, ацев және тұздарды себу бойынша. Тазалық ауладан басталады. Бұл Алматы тазалық мекемесінің табалдырығын аттаған сәтте келген ой. Аумақта шашылып жатқан қоқыс артық жатқан дүние жоқ. Мұндай нәтиже сонда істейтін жұмыскерлердің жемісі. Олардың қызметі тоқтамай. Өздері айтпақша, біз бір күн жұмысқа шықпасақ қала көшелері қоқысқа толып кетер еді дейді. Біз таңғы смена, сонан кейін түнгі сменалар бар. Түнгі сменалар 7-ден бастайды, таңғы 7-ге дейін. Тоже біз сияқты сыпырып, тазылап жүреді. Егер біз бір күн шықпай қалсақ, қаланышы мусорға айналып кетеді. Бізде техникалар шығып атыр, тротуарный техника бар, бордюрный техникалар бар. Сол техникаларға қарай бізде уже кішкене жұмыс жеңілдеу болып жатыр. Барша қала тұрғындарын қоқыс тастамауға шақырамыз, тазалыққа шақырамыз. Арнайы қоқыс тастайтын жәшіктеріміз бар, урналарымыз бар. Қызметкерлердің жұмысын оңтайландыру үшін әкімдік тарапынан жаңа техникалар сатып алынып жатыр. Биылдың өзінде 101 транспортпен қамтамасыз ету көзделген, оның 29-ы мекемеге жеткізіліп те үлгерді. Ал қуантарлығы қала көшелерінде қызмет ететін көліктер қатарын Қазақстан бойынша алғаш рет тоқпен жүретін электр мобильдері толықтырды. Ауаға тарайтын улы газдардың санын азайту мақсатында Қазақстанда алғаш рет қалалық бюджет тарапынан 18 электр көлігі сатып алынды. Оның 6-ауы қазір қолданыста, ал 12-сі жақын арада жолға шығады. Тың техниканың әлеуеті зор. Онымен 12 ай 24 сағат жұмыс істеуге болады. Себебі жаз күндері қоқыс тазаласа, қыста жол жиегіндегі қарды күреп, тұз бен құм шашуға қауқарлы. Жалпы Алматы тазалық еншісінде 761 бірлік арнайы техника бар. Оның 619-ы қысқы кезеңде пайдаланылады. Айта кетейік, өткен қыста Алматыда еліміз бойынша алғаш рет сұйық реагент таратқыштар қолданылған еді. Тәжірибе оң болды. Бұл жұмыстар биыл да жалғасады. Сондай-ақ қызметкерлердің қауіпсіздігі үшін қаладағы магистральды жолдарда тек қана техникалар тазартады. Қайрат Сәбетбекұлы, Рашиден Якубов, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы. Бүгін Қазақстан жазушылар кітапханасында Алматы күніне орайластырылған іс-шара өтті. Қала турасында көркем шығармалардан үзінді оқыған оқушылар туынды авторларымен кездесуге мүмкіндік алған еді. Күй тартылып, ән шырқалған әсем жиыннан бөлек жасөспірімдер арасында шахматтан шағын турнир де өтті. Ұйымдастырушылар мұндай іс-шаралар легі жалпы Алматыдағы барлық кітапханада кезек-кезегімен іске асып жатыр дейді. Алғыс хаттар береміз, сыйлықтар береміз, жаңағы ұлттық ойындар, жаңағы жақсы өлең оқыған Алматы жайындағы өлең оқыған біздің жаңағы белсенді оқырмандарымызға сыйлықтарымыз бар. Алматыда студенттер мен оқушылар тілдер мерекесін атап өтуді бастап кетті. Бүгін нөмірі 26-шы жалпы білім беретін мектепте «Менің тілім ұлы дала рухы» тақырыбында мерекелік шара ұйымдастырылды. Онда оқушылар мен Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің студенттері қойылым қойып, рухты әрі айбынды әндер шырқады. Сондай-ақ Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясының шәкірттері балалармен бірлесе Оралхан Бөкейдің «Қасқыр ұлыған түнде» шығармасынан театрлық көрініс әзірледі. Бүгінгі атаулы іс-шара бізде жыл сайын ерекше қарқынмен, ерекше дайындықпен өтеді. Биылғы іс-шарамыздың ерекшелігі сонда біз студенттермен бірлесе отырып жұмыс жасаймыз деп ұйғардық, жоспарладық және жүзеге асырып жатырмыз. Тілді әрбір адамзаттың өзінің тілін дәріптеуі, қастерлеуі парыз деп есептеймін. Тіл мерекесін өткізудегі мақсат сол, біздің оқушыларымыздың бойына жаңағы ана тілін құрметтеп, қадірлеп, мәртебесін көтерсін деген сияқты өзінің тіл байлығын дамыту оқушылардың сол мақсатта мінекей тіл мерекесін атап өтіп жатырмыз. Бүлсері ақпар әзірге тәмам. Келесі шығарылым сағат 19:00-де арнадан алыстамаңыздар.